Павлодар облысында су басу қаупі бар аумақтар картасы қайта әзірленетін болды. Іргедегі сайдан құйылған қарғын су Рождественка ауылындағы 30 үйдің ауласына кірген еді. Аймақ басшысы жапа шеккен тұрғындармен сөйлесті. Табиғаттың тосын мінез танытуы бірнеше рет емес. 2015 жылы қар күрт еріп ауыл әбігерге түскен. Алайда 2 жыл өткен соң дәл осы ауылды су басу қаупі бар елді мекендер тізімінен сызып тастаған. Қазір осы мәселеге қатысты қызметтік тексеру жүріп жатыр. Ал картада бар 35 елді мекенді бақылауға алған құтқару қызметі облыс орталығынан небәрі 60 шақырым жердегі ауылды су басып жатқан кеш білген. Біздерге ол ұят болып тұр бір жағынан. Неге десеңіз, біздер дейтін бар ғой, мына әлеуметтік жүйеден ақпаратты алдық. Көрдіңіз бе? Одан кейін тек бір сағаттан кейін әкімшіліктен бізге ақпарат түсті.